достар, сіздермен әдеттегідей мен Олжас Тахан, және де біз бүгін Сұңқар шаңғы және трамплин кешеніндеміз. Бұл жерде біз жайдан жай жүрген жоқпыз. Осы жерде еріктілердің бас орталығы орналасқан. Бұл жерде дайындық барысы жүргізілуде. Еріктілермен жақынырақ танысып, жұмыс барысы қалай жүргізілуде, соны көріп қайтайық. Кеттік. Осы еріктілердің арасында жалында тұрған жастардың саны жеткілікті деп қуанып айтуға болады. Есіміңіз кім болады, өзіңіз таныстырып өтсеңіз? Есім Мади Ахметов. Осы жерде жаңағы 500 деп таныстырып өтіп жатыр ғой, солардың бірінің координаторымын. Сізге жүктелген міндет жұмыс барысы қалай өзіңіз? Енді жаңа сіздерге айтып өтті, 31 департамент бар деп. Сол 31 департаментті біз бөлген кезде, сол 31 департамент бойынша 9 бағыт, яғни 9 бағыт бойынша істейтін волонтерлардың барлығын, яғни координировать ететін адам мен боламын. Барлығын мен жаңа жұмыс жасайтын, тренинг өткізетін, олардың бағыт-бағдарын көрсететін, нақтылап жаңағыдай қандай қызмет атқарады, қандай жұмыс жасайды, олардың құзыретіне не кіретінін түсіндіретін, яғни мен боламын. Міндетің барлығы өзіңнің мойнында, осы айтылып өткен. Ал бүгінгі таңда осы бас орталыққа көшкеннен бері біршама жұмыстар атқарылып үлгерді. Сол жұмыстарға тоқталып өтсек, не істедіңіздер, не бітірдіңіздер? Енді қазіргі таңда осы орталыққа көшкелі бері, қазір мына жерде жағдайдың бәрі жасалған. Интернет жүйе, Wi-Fi дегендей, олардың барлығы волонтерларға жұмыс жасауына, бір-бірімен байланыста болуына өте қолайлы жағдай туғызды. Сонымен қатар осы офисқа көшкелі бері біз волонтерларды жиі жинайтын болдық, жиі өзіміздің жиналыстарымызды өткізетін болдық. Әр бағыт бойынша, сіздер білесіздер, мысалы қазір 3000 волонтер дайындап жатырмыз. Солардың ішіндегі әрбір бағытқа жауап беретін, ақпарат бағытына, яғни прессаға жауап беретін, сонымен қатар бухгалтерияға, мемлекеттік органдармен жұмысқа, сосын барып жаңа күтіп алу, шығарып салу, оларды орналастыру, тамақтандыру, сол сияқты кете береді. Сол бағыт бойынша әрбір координатор өзінің қол астындағы волонтерларды жинап, сол волонтерларға, яғни түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Негізгі ережелер сіздерге жүктелетін қандай? Алып қарайтын болсақ, волонтер келген кезде ең бірінші шетелдік қонақ көретін адам ол волонтер. Қарсы алып алатын біз, ойын бойы жаңағы бүткіл жарыс бойы қастарында жүретін волонтер, шығарып салатын волонтер. Яғни шетелдік қонақтардың, шетелдік спортсмендердің, яғни спортшылардың өзіндік жаңағы бір ой қалыптастыратын адамдардың бірі осы волонтерлар десек болады. Олардың жаңағы өз-өзін ұстай білуі, мәдениеттілігі, қаланың тарихын білуі, сонымен қатар тек қана қаланың емес универсиаданың тарихын білуі. Бұған дейін қай қалада өтті, келесі қай қалада өтеді. Яғни түскен сәттен бастап қызыққан адамға ақпаратты беріп, толықтырып, мысалы түскен адам сұрауы мүмкін, медеу қай жылы салынды? Енді ол әлемдегі ең биік мұз айдындарының бірі ғой. Кім салдырды? Қанша рет істейді жылына деген сияқты. Біз осы 8 негізгі үлкен объект бар, спорт комплекстер, яғни спорт алаңдары, сол бойынша да ақпарат беруде. Кішігірім адамның көзіне көрінбейтін, мысалға өзін ұстай білу. Жаңағы айтамыз ғой, сағызын шайнамау, шашын ұқыпты болып тұру, жақсы бір әсер қалдыру. Бұл істердің беріп жатқан сіздеріңізге байланысты, бағдарларыңызға байланысты, еріктілердің дайындық барысы қалай болуда, өзіңіздің беретін бағыңыз қандай болды? Менің ойымша енді бұл жұмыс кеше ғана басталған жоқ, немесе біз бір жеті ғана басталған жоқпыз. Бұл ауқымды жоба болғандықтан бір жылдың көлемінде мына жаз уақытынан бастап, жаз мезгілінен бастап оларды іріктеу, тіл білімін анықтау, кім қай бағыт бойынша жұмыс жасағысы келеді. Бұл жерде ерікті болып келгеннен кейін біз оларды міндеттей алмаймыз. Сен ана бөлімге барасың. Бұл жерде әркім өз қалауы бойынша. Ерікті деген сөздің аты өзі, яғни еркімен, өзінің қалауымен, өзінің бағытын табады, өзінің бағытымен жүреді, өзі барады деген сөз. Яғни әркім өз мамандығы бойынша, бір жағынан бұл өздеріне өмірлік бір тәжірибе деп ойлауға, қарастыруға болады. Психолог бола бастайсың. Адамдар әртүрлі, келіп жатқан еріктілер әртүрлі. Мен жаңа айтып өттім ғой, біздің қатарымызда тек қана жастар емес. Өзіңіз алып қарасаңыз, үлкен жасқа келген қарияларымыз да бар. Бүгін 2-3 келіп кетті. Сонымен қатар үйде қазір таңда бос отырған, немересінен босай қалған сәтте бізге келетін апайларымыз да бар. Ол кісілер расымен де бір қуанышпен, тіптен кейде ойлайсың, жастары қарағанда сол кісілер бір басымдырақ осы нені күтіп отқан сияқты болып көрінеді. Сол себептен де біз мен өз басым алған өте көп, ары қарай осы бағытта жұмыс жасау керек деп ойлаймын.